Жалпы елімізде қоршыған ортаны ластау дерегі тыйылмай тұр. Елорданың өзінде тұрғындар көрінген жерге қоқыс қалдықтарын тастап жатыр. Салдарынан биыл экологиялық талаптарды бұзған 700-ге жуық құқық бұзушының үстінен әкімшілік іс қозғалды. Кінәлілер жауапқа тартылып, айыппұл төлеуге міндеттелді. Елорда маңындағы мына көрініс табиғаттың сәнін құртып тұр. Негізі күл қоқыс қала сыртындағы полигондарға тасталуы керек, бірақ әлдебір пысықайлар осылай таза аймақтарды ластап жатыр. 88-ші мектеп аумағында заңсыз қоқыс аумақ тіркелген. Сол жұмыстарды бүгін жоюдамыз, жоспар қорып отырмыз. Екі тәулік бойы осы жұмыстар жүргізілуде. Осы екі күнде 100-ден астам рейс полигонға шығарылды, қоқыс шығарылды. Жыл басынан бері мамандар 12 заңсыз қоқыс үйіндісін анықтады. Салдарынан 2000 тоннадан астам қалдық арнайы полигондарға шығарылды. Ал заңды белшесінен басып табиғатты ластаған 700-ге жуық адам жауапқа тартылды. Оларға салынған айыппұлдың жалпы көлемі 7,5 миллион теңге. Белгіленбеген орындарда қоқыс, құрылыс қоқыстарын заңсыз төгу көптеп орын алып жатыр. Осыған орай қазіргі таңда жергілікті әкімшілікпен бірлесе отырып, қазіргі таңда ай көмек қызметкерлері мен сергек камералары арқылы қай уақытта қай жерден кіргендері жайлы ақпараттарды алып, осы жүк көліктеріне әкімшілік құқық бұзушылық жасағандар үшін шара қолданудамыз. Табиғат жанашырлары тәртіп бұзушылар жазадан сытылып кету үшін небір құйтырқы әрекеттерге баратын айтады. Мәселен, қыста құрылыс материалдарының қалдықтарын қармен көміп тастайды екен. Бірақ қала тазалығы жергілікті полиция мен қалалық әкімдіктің жіті назарында, сондықтан кінәлілер жауапсыз қалмайды, дейді мамандар. Назерке Абдрахманқызы, хабар 24.